Француз үкіметі Сирия басшылығына қарсы күш қолдану мәселесін көтеріп отыр. Ресми Париждің пікірінше президент Башар Асад бейбіт жоспарға көнбесе, Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі бұл проблеманы қарумен шешудің жолын ойластыру керек. Ал Сирияның өзінде қантөгіс тоқтамай отыр. Соңғы мәліметке қарағанда Хама қаласында жойқын жарылыс болып кемінде 12 адам мерт болды. Ондаған тұрғын жараланған.